2023 жылдың қорытындысына сай, өңірде барлық терлік макроэкономикалық көрсеткіштер бойынша 10 динамика байқалды. Қоян жылы қолға алынып іске асқан міндет мақсаттарды облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы жіпке тізді. 2023 жылдың қорытындысы бойынша, іс жүзінде экономикадағы негізгі салалардың барлық көрсеткіштерінің өсуі қамтамасыз етілді. Мәселен, өңдеу өнеркәсібінің көлемі 11,1, негізгі капиталға құйылған инвестиция 9, ал құрылыс жұмыстарының көлемі 23,2%-ке артқан. Көтерме сауда 8, тұрғын үйді пайдалануға енгізу 5-7, көлік қызметтері 5,5, бөлшек сауда 3,2%-ке өсті. Орташа айлық еңбекақы облыс бойынша 21,2%-ке артып, 290545 теңгені және нақты жалақы индексі 104,5% құрады. Тау-кен өндіріс секторында өткен жылдың басынан бері өндіріс көлемінің төмендеуі байқалған. Алайда кері көрсеткішке қарамастан, тиісті жұмыстар біртіндеп жалғасып келеді. Шикізат өнімдерін өткізудің жаңа нарықтары іздестірілуде. 2023 жылының қорытындысы бойынша облыстың өнеркәсіп кәсіпорындары 2,7 триллион теңгеге өнім өндірді. Оның ішінде тау-кен өндіру секторында 656 миллиард теңгеге, өңдеу секторында 1,9 триллион теңгеге өнім өндірілді. Өңдеу өнеркәсібіндегі өндіріс көлемінің өсімі негізінен машина құрастыру саласына тиесілі. Осы ретте былтыр жеңіл автомобильдер 28,8, жүк көліктері 30,1%-ке ұлғайса, трактордар 39,5%-ға артқан. Өңдеу өнімдерінің өндірісі келесі аумақтарда аса жоғары. Ол аудандар тізімінде Денисов, Қарабалық, Федоров және Қостанай мен Рудный қалалары бар. Әлеуметтік экономикалық дамуға қатысты жыл қорытындысы бойынша біз жүзінде облыс экономикасының барлық салаларында өсімге қол жеткізілді. Бірақ кейбір әкімдердің макроэкономикалық көрсеткіштердің оң серпінін қамтамасыз етуге алмағаны атап өтемін. Кейбір көрсеткіштерге аудандар объективті себептерге байланысты әсер ете алмайды. Мысалы, өткен жылдың жоғары базасы биылғы өсімді қамтамасыз етуге мүмкіндік бермеді. Сондай-ақ Қазақстан темір жолы, Варваринск, Соколов, Сарыбай кен байыту өндірістік бірлестігі, акционерлік қоғамы және осы сияқты ірі компаниялардан салынған инвестициялардың төмендеуіне әсер ете алмайсың. Алайда бұл фактілер өңірлердің әкімдерінен жауапкершілікті алып тастамайды. Ал былтыр Бұқараны баспанамен қамту мақсатында 475 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Осы орайда 4 мың пәтер өз иесін тапты. Ал биылғы жоспар 500 мың шаршы метр шамасында болмақ. Айдын Шагенов, Алексей Титник, Қостанай телеарнасы.